Көкшетаулық жалғыз бастана Диана Лушкованың барар жері басар тауы жоқ. Жалғыз бастана екі баламен уақытша осы жерді паналап отыр. Алайда осы үй сатылуға қойылады. Кейін қайда барам деп өз мұңын шағып отыр. Оған қоса алтайлық баласына екпе жасатылмаған. Себебі ананың тұрғылықты мекен жайы жоқ. Ал үлкен қызы медициналық көмекке зәру. Диана Лушкова бір жарым жасар қызы мен алтайлық баласын 18 мың теңгеге асырап отыр. Күйеуімен ресми түрде жуырда ғана ажырасқан. Сондықтан әзірге атаулы әлеуметтік көмекке ілікпеген. Алимент те төленбейді. Баспанасы болмағандықтан жиі көшуге мәжбүр. Ал бұл балаларға зиянын тигізуде. Яғни алты айлық баласына бірде бір рет екпе жасалмаған. Себебі емханаға есепке тұра алмай әлек боп жүр. В центре адаптации мы не смогли там жить, потому что бейімде орталығында тұра алмадық. Себебі қызым тәулік бойы ұйықтамайды, мазасыз. Баланың дамуында ақау бар деп білем. Бір айлық еміне 50 мың теңге керек дейді дәрігерлер. Оның өзінде ақхалаттыларға жауырда ғана кіре алдым. Себебі тұрақты мекенжайым болмаған соң тіркемеді бізді. Соның салдарынан алтайлық балама бірде бір рет екпе жасалмады. Ендігі ретте Диана тек мемлекеттік жәрдемақыға сеніп отыр. Атаулы әлеуметтік көмек көрсетілсе, бала деп шырылдаған ана бірден балаларын дәрігерге қаратпақшы. Ал Нұр Отан партиясының облыстық филиалы өткізген жиында өңіріміз бойынша биыл дағдарыс деңгейіндегі отбасы жоқтың қасы делінеді. Десе де қоғамдық қор өкілдерінің пікірі бір басқа. Оның жарқын бір мысалы Диана. Ал қоғамдық қор өкілдері ондай бірнеше отбасы бар екендігін айтады. На данный момент сейчас очень тяжелое состояние, сейчас три семьи. Біз оларға қолымыздан келгенше көмектесеміз. Волонтерлер барып, көмектесіп тұрады. Біздің көмегімізден екі отбасы мемлекеттік жәрдемақыны рәсімдеді. Рәсімдей алмай жүрген төрт баланың анасы бар. Ол әкесі мен әпкесінің үйін паналап отырғандықтан мемлекеттік көмекті ала алмай жүр. Себебі үйдегілердің жалақысы қоса есептеледі. Өмірдің қиын жағдайына душар болған отбасынан шыққан балалардың да құқықтары бұзылып, өздері де тәртіпсіздікке бой алдырады. 18-ші жыл мен 19-ші жылды салыстыратын болсақ, бұл кәмелетке толмағандардың арасында құқық бұзушылықтың азаю жаңағы тенденциясы бар. Сондықтан да бұл тарапта көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Оның ішінде мысалға суицид мәселесі. Бұл бойынша біздің облыс 3 жылдан бері суицидтің алдын алу бағдарламасы енгізілген. Осы бағытта жұмыстар атқарылып жатыр. Егер де мысалға 17-ші жылы бізде 14 суицид болатын болса, 18-ші жылдың қорытындысы бойынша 9 суицид, 19-ші жылдың қорытындысы бойынша жаңағы 4 суицид. Яғни мұнда да азаю тенденциясы бар. Кәмелетке жасы толмағандардың құқығын қорғау мақсатында сот 106 заңды өкілді атана құқығынан айырған. 30 атана уақытша бала тәрбиесінен шеттетіліп отыр. 397 атанаға қатысты әкімшілік хаттама толтырылған. Отбасы, әйелдер мен балалар құқығын қорғау жөніндегі қоғамдық кеңес өмірдің қиын жағдайына душар болғандар мен жұмысты күшейту бағытында аудандарда көшпелі жиындар өткізуді жоспарлауда. Бибінұр Амырханқызы, Марат Ахметжанов, Жахангер Мұхамбетов, Көкше ақпарат. У нас, если дочь в третьей то там идет...